Көктемнің алғашқы күні де келіп жетті. Барша қазақ елі үшін 1 наурыз алғыс айту күні. Айтулы күнге орай облыс орталығында өтілген іс-шаралар аз болмады. Солардың бірі Есімхан алаңынан бастау алған қолөнер шеберлерінің туындылары қойылған көрме болды. Онда облыстағы аудан қалалардан келген талант иелерінің туындылары қойылды. Түркістан ауылының тұрғындарына бірінші көктемгі наурыз айы құтты болсын деп айта келемін. Осындай өзінің жасап қолдан жасаған бұйымдарымды осы жерде көрмеге көрсетуге алып келіп отырмын. Көрменің негізгі өзі ағаштан және сол барлық сүйектен араластырып жұмыс жасаймын. Бұл жұмысымды өзі алдағы уақытта осыны үлкейтіп көркейтіп көбейтіп жақсылап тұрған елге аталымдарымыздың ескі қазақтарын ескі дүниелерін көрсету арқылы кейінгі жастарға үлгесін ретінде жасап отырмын. Соны ақиқат қылған затын бірі міне мысалы ретінде айта кетсем, мынау тұрған зат бұл қос үй деп айтамыз. Мысалы ерте заманда қазақтар үй болмаған, қар үй болмаған, сондықтан екі ағаш үш ағаштың басын біріктіріп соның ішінде осыншама қазақтың жерін мынау шоқпар арқылы алып қалып міне осыншама жерде өмір сүріп жатырмыз осылардың арқасында. Бүгінгі 1 наурыз алғыс айту күніне орай біздің осы тарих мәдени этнография орталықта көптеген жәдігерлер 150-ге тарта жәдігер алып шықтық. Алдарыңызда тұрғандай көзелер мен зергерлік бұйымдарды жалпы барлық облыстардан келіп жатыр, аудандардан, облыстардан келіп осындай бүгін алғыс айту күніне орай барлық өздерінің қолөнерлерін халыққа көрсету мақсатында осы жерге жиналып отырмыз барлығымыз. Халыққа бүгінгі барша біздің Қазақстан халқына алғыс айту күніне орай барлықтарыңызды мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Көрмеден көз жауын алатын әшекей бұйымдарды атабзелдерінде кездестіре аласыз. Сондай ақ театрланған қойылым шеберлерінің ұйымдастыруымен көктемнің келіп жеткенін білдіретін көш жүріп өтті. Қош келдіңіздер! Қош келдіңіздер! Шаһарға келдіңіздер! Отырар шаһарға келдіңіздер! Қош келіпсіздер! Қош келіпсіздер, сәлем жоқ қойыңыздар, құсылмансыздар. Давай, стойдар, аттар, тұмандар, тезе, жындандар. Кете беріндер, сәл тоқтамандар, күйеде келіп. Далада қаншама жатыраңыз, 1150 жасқа толып отыр Фараби, ғалым, ұстаз, ақын, абыз. Ағалар сіздер қылған әрбір іске, отырар тілектес боп отырамыз. Мекке мен Мәдинеде егіз қала отырар Түркістаным атыдаңыз. Қолөнер шеберлерінің туындыларының санында шек болмады. Облыс аумағына кіретін аудан қалалардан түрлі өнер иелері де келген. Солардың бірі әжелер ансамблі. Құтты болсын өмірге!
Отырар ауданынан келдім. Көктемнің бірінші күні мен құттықтайым бәріңізді. Көктемнің бірінші күні осындай күшті мереке, осындай іс-шара болып жатыр. Халқымыз аман болсын. Салт-дәстүрімізді дәріптеп жатырмыз. Мен өзім киіз бұйымдарын жасап алып келгем. Негізі бұл көрмеге бірінші рет қатысуым. Ауданымнан 10 шақты адам келді. Бәріне сәттілік тілеймін. Мереке құтты болсын, бейбітшілік болсын, аспанымыз ашық болсын, балашаға аман болсын. Сонымен қатар қолөнер фестивалінің және ұлттық қолөнер шеберлерінің үздіктері анықталды. Талант иелерін облыс әкімінің орынбасары Ербол Садыр Мырза дипломдармен марапаттады. Бұл мереке қиын қыстау жылдары қазақ халқының көрсеткен қамқорлығы мен мейірімділігінің ұмытылмайтындығын білдіреді. Алғыс айту күні ортақ тарихымызға көрсетілген құрметтің, бүкіл қазақстандықтардың өз шаңырағына айналған киелі қазақ жеріне деген ризашылықтың белгісі деген болатын. Қазақ халқының мейірбандығын көрсететін мереке құтты болсын. Керамика өнері бойынша үшінші орын мен қолөнер шебері Мамасариев Ашурмат марапатталады. Сайрам ауданы. Екінші орын мен қолөнер шебері Қарабдалов Кендебай марапатталады. Шымкент қаласы. Және де бірінші орын мен қолөнер шебері Рыспаев Абайхан марапатталады. Түркістан қаласы. Көктемнің алғашқы күніне орай ұйымдастырылған бұл іс-шара концерттік бағдарламамен өз жалғасын тапты.